осы әулетке құт қадамымен келіп отырған жаңа құдаларымызды қарсы алатын боламыз. Одан кейін қазақтың салт дәстүріменен түсіріп жатырған ақ келіндеріңіздің бетін ашып, тойымызды, қуанышымызды бастасақ деп отырмыз. Сондықтан осындай қызықшылықтан, осындай керемет сәттен тыс қалмай барлық жақындаңыздар. Ассалаумағалейкум, қазанасын той деп білетін, жақсылықта ойнап күлетін, барға тасымаған, жоққа жасымаған ардағайын. Қасиет әулетінде болып жатқан дүбірлі тойларыңыз құтты болсын! Қошемет ағайын, қошемет! Ай, керемет, құдалар! Төрледіңіздер, құдалар, төрге шығыңыздар! Айналайын қарағым алтыным ай-ай, ақ жүзіңді көргенде балқыдым ай-ай. Көрмегеле көп айдың жүзі болдай-ай, есен аман жүрмісің жарқыным ай-ай. Күндіз құман-ай, отта тұрған-ай, айналайын көзіңнен ашып жұмған-ай. Жібегенді келгенше, келің боп үйге енгенше, даяр етіп қояйық, салдырып сарай өзгеше. Ай, керемет! Ақжаулықтың астындағы ақ келінің нұрлы дидарын дүйім жұрттың көргісі келіп тұрған рас ағайын. Олай болса ортаға қазақтың ақиық ақыны, сүйікті ұлдарыңыз Иранғайып мырзаны ортаға шақырамыз. Бұрынғы ақ келінің бетін ашып берсін. Қошемет ағайын, қошемет! Тең ұстап мықтылар мен иығымды, бағындырсам арман не биігімді. Нұрға бөлеп жамағат жиналғанда, жырға бөлеп кетейін жиыныңды. Қонағын қандай қылып көтіп жатқан патша көңіл байқадық пейіліңді. Алқал елмен тағы да амандастым, зиялы жұрт сап тұрсаң зейініңді. Аллатымен бәріңе сәлем бердім, асағам қор ерекше мейірімді. Деп келсеңдер бұл тойға демалайын, бісміллә деп тізгінді мен алайын. Сәлемді беру сүннет, алу міндет, ассалаумағалейкум деп алайын. Уағалейкум әссәләм деген келсе, жауабын шапалақпен бер ағайын. Ай-ей-ей. Қошеметтеріңізді аямаңыздар. Бәріне сәлем болсын атағаның, ешкімнің атын тізіп айта алмаймын. Сонда да сәлем болсын атағаның, аталар мен әжелер келіп отыр, үйленді деп қуанып боталарым. Ата әже енеге сәлем жасалсаң, ағайын соқпайды ма шапалағын. Иеліп үлкендерге сәлем берсең, бәрі саған береді баталарын. Ай-ей-ей. Енді қадірлі құрметті ағайындар, Иранғайыппын ғой, Иранғайыппын. Түрім Иванғайыпқа ұқсап тұрған шығар, былайша өзім Иранғайыппын. Иранғайып Кесенбаев деген ұлдарыңызбын. Әр кезде әртүрлі көріне береміз, хамелеон сияқты. Қуаныш құтты болсын, той құтты болсын. Келіндеріңіздің бетін ешкімнің атын жазбаймыз, біреу қалып қойса ренжейді деді. Сондықтан маған ренжімесін деп ешкімнің атын атаған жоқпыз. Әке ата енесінің ғана атын атадық қой деп ойлаймыз. Сондықтан осы той, осы қуаныш баршамызға құтты болсын. Енесі келсін енді ортаға. Қалай? Көңіл күй қалай? Өте жақсы. Өте жақсы. Күліп тұрсаңызшы. Толқып тұр да. Ана қыз ұзатып атқан адам сияқты келін алып атқан адам емес. Ана біреу қалай? Енді қанша дегенменен білем ғой енді. Осы жалғыз ұлдың артынан өзіңіздің соңыңыздан еретін мінекей. Келіңіз, сеніз басыңыз ана. Бісміллә деп. Жоқ, қайтадан түсіңіз. Оң аяғыңыз қайсысы? Ар жағында, бер жағында ма? Менікі бер жағында әйтеуір. Бісміллә деп басыңыз. Келіңіз. Енді мен қара домбырамен келініңіздің бетін аштым. Ол бет ашу деген жамағатпен таныстыру деген сөз. Біздің міндет. Енді келініңіздің бетін өзіңіз ашып, маңдайынан сүйіп, таңдайына түкіріп кетіңіз. Соғай қошемет көрсетейік. Қошемет ағайын, қошемет! Тұра тұрыңыз. Жандос пен Данагүлдей ұл қыздарың жүрсінші тек бақыттың базарында деп
екі жас бақыттың базарында Алланың назарында жүрсін деп жұдырықтай жүректеріңізге таудай тілектеріңіз сыйғызып келіп отырған жайларыңыз бар. Ендеше жақсылыққа атпайлап, жамандықты қақпайлап, ізгілікті етіп, имандылықты түйметіп, жақсылықтың жаршысындай, теңіздің тамшысындай, алтын астың алшысындай болған ұл қыздарыңызға ақ тілектеріңіз жаудыратын күн ағайын бүгін. Сол тойларыңыз тойға ұласа берсін, айтылатын тілектердің барлығы қабыл болсын дейміз. Құшақтарыңызды ашыңыздаршы бір-бірлеріңізге қарап. Ашыңыздар. Құшақтасқан кезде мына кеудеге, Құда қазақ айтады, кеудеге 1000 жылдықтың мөрі басылу керек дейді. Сіз екеуіңіздің кеуделеріңізге емес, қарындарыңызға бірінші басылатын сияқты. Тартып тұрып, сол қарынды тартып тұрып көкіректеріңіз тегізіңіздер енді. Қазақ неше рет құшақтасады? 3 рет. Не деген білім? 3 рет. 3 рет қапсыра құшақтайықшы. 1, 2, 3 қол соғайық. Өзгелерден дарат. Қасеке қалай? Қасеке өтіп кетсем бола ма деген сияқты. Дайынбыз ба? Кеттік музыка. Ойбай, ой, Қасеке! Шап! Vatanımı gören sizler Barına yiğit şu Zamanında azat kuş Devrege düş Стоп. Қасекең біраз жер қимылдап кетті ғой. Қасеке, ризамын ғой. Нешедесің? 52 52? 52-ні керісін жоқсан 25. 25-тегі жігітті билеп атсың. Саған тойдан тоғықтай сыймын. Нау сізге. Көрдің ба? Ана өзіміз жаққа қарай дәугер өкілерді беріп атым. Давай. Ойбай! Ай-хай! Вау! Стоп. Мә, екеуіңіздегі бәрі кәдімгідей. Ойбай. Мен саған риза болдым бар ғой. Кәдімгідей қорасың. Еші ана мынау қорасы емессің сен. Кәдімгідей анау әлі көп нәрсе көрмеген қораздар сияқты ғой. Не болса соған ұмтылып тұр ғой кәдімгідей. Ұмтылып жатыр да былай мен риза болдым. Стоп. Қызды мына жағымен итерген кімді көрдің? Жаным, торт берші. Берші. Сенің тортың тәтті. Рахмет жаным. Есіңде ме? Үйленген күні 3 рет берем деп ең ғой. Тағы да берші. Аш. Рахмет жаным. Сен аузында аша ғой. Сен аузында аш. Аш. Реверді аш. Не деген тәтті. Тағы да берші жаным. Жаным. Өмірімде ақ мешітте бұндай торт жеп көрмеппін. Бұл оразақтың торты. Ше. Акиматтағылар жеуге болмайды. Рахмет. Тәтті ма? Тәтті ма? Махаббаттарыңыз бұдан да тәтті болсын. Баяғыда біреу беташарда сәлем беріп келін. Сәлем беріп күннің ыстығында далада тұрып сәлем беріп шаршап кеткенде айтқан екен, құрсын енді күйеуге тимеспін деп. Жақсылық жасасаң анаңа жаса, жаныңа медет сұраған, көрсетпей сол жан саған оңаша, көзінің жасын бұлаған. Жақсылық жасасаң жарыңа жаса, жанарын дойнар жалт сезім, жарыңның асқан бағынан аса, өмірде не бар айтшы өзің дейді. Өмірде бір-бірлеріңізге тек қана жақсылық жасаудан жарысыңыздар,
тойларыңыз той қыласын. Келген ағайындарға рахметтеріңізді білдірсеңіздер аға.